Қымбатты телекөрермен, бүгінгі біздің таң қонағымыз Қазақстан КВН одағының президенті, бір сөзбен айтқанда жастар жанашыры Есен Елеукен Мырза студия төріне қош келдіңіз. Қош көрдік. Неліктен Есен Түгел деген есіміңіз түгел айтылмайды? Ол бастан енді сол Есен деп болып кетті. Мен өзім ол Есен Түгел деген атым бар екенін бірінші класта, бірінші сыныпта естідім. Мектепте жүрген кезде осы математикадан кейін алгебра, геометриядан беретін Алма деген апайымыз болды. Сол кісі ғана толық атайтын, оған дейін ешкім толық айтқан жоқ. Енді әке шешем еркелететін еді, Есекен дейді, Ескен дейді. Сол енді осы биыл жылы бір кішкене жаңағы науқан кезінде ғана толық айтып жүрді, бірақ енді Есен Елеукен болып, осылай бренд болып қалыптасқаннан кейін енді оны ешкім көп өзгертпейді. Жалпы өзім анау Есен Баймұхамбетұлы деп ұзартып айтқанды онда жүрегім қаламайды енді. Біреулер айтып жатады, а Есен Елеукен солай кетеді. Сосын кейде бір эксперимент есебінде жаңағыдай танысқан кезде Есен Түгел деп айтса бәрі шошып кетеді. Сол. Халықтың құлағына Есен Елеукен болып үйренеді. Енді жалпы ықшамдалған сондай бір формада болған дұрыс деп ойлаймын. Енді заманның қалай соған сай жұмыс жасау керек. Дұрыс айтасыз. Атырауға қош келдіңіз. Қош көрдік. Атырауда осы жақында жастар күніне орай Атырау облысының әкімінің кубы өткен болатын. Жалпы ойын қалай өтті? Көңіліңізден шықты ма? Ойын жалпы енді бір кәдімгі тип-тегіс дейді ғой. Бір арасында қатты бір төмен түсіп кеткен немесе қатты бір жоғары көтерілгендей ойын болған жоқ. Сосын алдыңғы жылға қарағанда бұл жолы жоғары лигада ойнайтын командалар көбірек болды және көбінесе осы былтырда биылда батыстың командалары болды негізі Қазақстанның батыс аймағының. Енді оңтүстіктен шығыстан жазда кішкене қиындау мына логистика мәселесі. Ойын, менің ойымша, көрерменнің көңілінен шыққан секілді, зал қанша ыстық болса да, мысалы үшін аяғына шейін тұрып-тұрып көрген көрермендер болды. Және шыққан командалардың көпшілігінің өзінің жанкүйерлері бар екен көрсетті. Сондықтан енді ойынның нәтижесін қазылар алқасы шығарды. Меніңше енді ол сұрақты менің көңілімнен қарағанда көрерменнен сұраған дұрыс секілді, себебі көрерменге ұнаса, онда ойын жақсы өтті деген сөз. Дұрыс айтасыз. Өзіңіз болдыңыз ғой енді, қалай, сізге ұнады ма? Маған өте керемет ұнады. Тіпті шешім шығаратын кезде кейбір ойындарда шешімін күтпей халық асығып шығып кетеді ғой. Бұл ойын өзгерек болды. Ойынның соңына дейін шешімін күтіп, халықты, жалпы ойыншыларды сахнада өнер көрсеткен өзіңізді қазылар алқасын сыйлап, соңына дейін отырды. Жалпы жастар күні демекші, көптеген аға буын өкілдері осы жастарды сынап жатады. Біздің кезімізде мынандай еді деп, жалпы өзіңіздің қазіргі жастарға көңіліңіз тола ма? Мен әрқашан жастарға көңілім толады. Жалпы бізде жас болған кезде, біздің шашымызға да, біздің киімге де, біздің жүріс-тұрысымызға да үлкендер аса бір қатты енді мақтай қойған жоқ. Жалпы қай заман болмасын, жастарға үлкендердің көңілі толмайды. Себебі құндылық өзгереді, заман өзгереді, ақпарат келеді, ол өзгере береді. Біз керісінше оны сынағанша біз оларға мүмкіндіктер болатын, мүмкіндіктерге жол ашатын дүниелер жасап беруіміз керек. Алаңдар, сондай бір дүниелер. А біз керісінше көп жағдайда олардың жағдайын жасаймыз деп қаржылар бөледі. Енді кейде орынды, кейде орынсыз. Сондықтан балалар кейде бір андай мысалы жасап атқан дүниені көтере алмай қалып жатады. Енді әртүрлі жағдай. Негізі мен қазіргі жастарға көңілім толады. Ізденеді. Әсіресе осы біздің жайдарманның қозғалысында жүрген, жайдарманның сайыстарында жүрген балдардың көпшілігі әйтеуір тыным таппайды, ізденісте жүреді. Бос жатқан ешкім жоқ. Иә. Жалпы енді бұл енді жастық шақтың өзінің қызығушылығы. Жастық шақта енді кішкене жаңағыдай қателік жасауға болады. Ол қателіксіз де болмайды, себебі бұл тәжірибе, бұл сынақ деп енді қатты бір алыс қалмай ақ қояйық. Себебі осы жақта көптеген дүниені жасап үлгерсең, біз мысалы менің жасымда енді көп қателік жасауға болмайды. Себебі біз осыған дейінгі жинаған тәжірибеміздің арқасында енді бірақ біздің өзімізде қателікке жіберіп жатамыз. Сондықтан мен өз басым жастарға өте ризамын. Тек біздің тарапымыздан мына үлкендер, қоғам тарапынан оларға көп дүниені дұрыс ұсына алмай жатырмыз. Осы қарнаштырады.
Ya, дұрыс айтасыз. Кез келген өңірдің жастарымен жүрсіз, сізге жайдарманға келетін жастар бар, жалпы Қазақстан түкпір-түкпірінде саяхаттаған кезде, сапарлаған кезде жастарын көресіз. Жалпы біздің осы Атырау өңірінің жастарының айырмашылығы қандай? Басқа жастармен қарағанда. Енді мен бір-екі күнге келіп кеткен кезде оны аса көп байқай қоймаймын. Енді Астанада жүрген, Атыраудан келген немесе бізге ойынға келген балдардан қарап, негізі бір андай кәдімгі қарапайым қалыпты бір жайдарман топтары жоқ. Көбінесе стандартты емес, өзгеше. Немесе өте қатты басқа формада кіреді, немесе бір өзінің осы жергілікті жерге байланысты диалекті бар, осы жердің бір менталына байланысты командалар келеді. Кейде өте жақсы бір ерекшелік алып келеді, кейде мүлдем төмен түсіп кететін кездер болады командалар. Сондықтан да бір тұрақты, былайша айтқанда ровно командалар аз. Енді бұл шығармашылыққа байланысты. Шығармашылық енді бұл жайдарманға байланысты, а бірақ мына әдебиетке байланысты, енді бір шалқытып жатқан деген жоқ, мысалы өзінің ақындары бар, өзіндік бір журналистері бар ерекше, ғылымға қатысты жастары бар, енді біреуден қаттасып кетіп, біреуден төмен түсіп жатқан жағдай жоқ, өзіндік бір жастар орталары бар. Әлде де көп дүниені шығаруға болады, негізі сондай бір креативті орта қалыптастырса, себебі бұл жерден шығатын жаңағы түрлі мына видеоға қатысты контент жасайтын, мысалы атыраулықтардың өздері білмейтін сондай жастар бар, бірақ олар негізі көбінесе Алматыда, Астанада жүреді, көпшілігін таниды. Қалғысы келмейді. Жоқ, қалғысы келген кезде ол қалу міндетті емес, оны қайта ұстап тұрмау керек, ол тек Алматыда шектелмеу керек, ол шетелде болу керек, өсу керек. Ол адам деген бір орында тұрақтап қалсаң, орта болмаса қиын. Соған ыңғайланып, сол деңгейде кетіп бойы үйреніп кетеді. Сондықтан да осы жерден жалпы сондай орталардың көбірек болғаны керек. Себебі қазіргі жастар ақпарат өте көп. Жалпы әлеуметтік желіде, гаджетте барлығы шығып тұрады, болып жатқан дүние. Ал оны іске асыру үшін практика жүзінде сөздің асы осындай орталар әр қалада, тіпті әр қала емес, әр аудан орталығында болу керек. Себебі, сол жастар ресурстық орталығында осындай бір креативті үйлер. Ол креативтігі міндетті түрде бірдеңе шығару емес. Ең болмағанда бірлесіп отырып, бір дүниені талқылау, өзі сондай бір мәдениет қалыптасады. Ол мысалы аудандық деңгейде келеді ме, қалаға келеді ме, қалада ол деңгейі өседі, басқа қалаға барады, немесе осы қаламен шектеліп қалады. И сосын көп жастар бұл жақта мысалы сәйкесінше білім алып болғаннан кейін көбісі өз жұмыстарына кетеді. Енді мысалы басқа аймақпен салыстырғанда кейде жаңа жайдарман оқу бітіргеннен кейін ана балаға айтады десең, ой, ол уақытта жұмысқа тұрып кетіп жатады. Ол да жақсы, себебі жұмысқа қалыптасу барлығы бірдей енді жаңағы өнердің жолына шығармашылықтың кете бермейді ғой. Енді өз маманымен жұмыс жасау керек. Сол менің енді сырт көзге айтарым, немесе осы жақта былай әңгіме дүкен құратын бір рухани қаншама бір бауырларым бар. Рухани дегенде дінге қатысты не емес, шығармашылыққа қатысты, жалпы идеясы бар көптеген бауырлар бар, іздеп тұрады, келіп тұрады, ойларын айтып тұрады. Енді біз шама шарқымызша оларға бір кішкене ақыл кеңес беріп, немесе осындай идея бар деп қолымыздан келгенше сондай жұмыс жасап жатқан жағдайымыз бар. Керемет. Өзіңіз бой көтеріп жүрген жайдарман ойыны осы уақытқа дейін телеарнада көрсетіліп келді, әртүрлі телеарналарда көрсетілді. Қазіргі таңда телеарнадан бас тартып, YouTube желісіне көштіңіздер. Әлеуметтік желіге жалпы. Не үшін телеарнадан кеткен себебіңіз қандай? Енді бірінші кезек телеарнада жүрген себебіміз, енді ол кезде көрерменнің басым көпшілігі телеарнада болды. Қазіргі таңда осыдан 6-7 жыл бұрынғы мысалы рейтингпен қарайтын болсақ, салыстырма анализ жасаған кезде біздің көрерменіміздің көпшілігі әлеуметтік желіде. Екінші кезек енді көптеген телеарнаның өзінің саясаты болады. Ол мысалы кейбір шығармашылыққа ол өзінің әсерін тигізеді, яғни шектеулері болады осы жағынан. Сосын жалпы жайдарман деген бұл стандартты түрде таңертең келіп кешке кететін емес, бұл еркіндік, шығармашылыққа деген еркіндік. Көптеген ойлар айтылады, мысалы үшін ол каналдың саясатына келмеуі мүмкін, сондықтан да мұндай проблемалар жиі болады. Егер канал шынымен
бирге өсөйүк, бирге дамыйык деп башынан баштап сол ортада жүрөтүн болсо, онда бул маселени карауга болот. Ал энди кийде телеарналарга барсаң, энди осы сөздү азыр эртең чыгама чыкпайма. Мисалы редакторлор, башка да келет, ал энди мисалы жайдарманнан аулы алыс адамдар келет. Сосын алардын өзүнүн түсүнүгү бар, алардын цензурасы бар. Я, өздөрүнүн жагы түсүнүгү бар, өздөрүнүн иси бар, сондуктан да кийде бир жагы келишпейтин тустар куюп кетет. Мисалы, кийбир адем азилдердин, саясий азилдердин чыкпай калуу карын аштырат. Сондуктан да ойлонуп толгон бийил жылы солай чечим чыгардык. Бул да эксперимент, мүмкүн бирге жумуш жасайык деп жанагыдай осуна сунуш жасайтын болсо, арине биз аны караштырып көрөмүз. Биз үзүлдү кетилди, кеттик, болду, жоламайбыз деген аңгеме жок. Бул да бир эксперимент. Жалпы энди салыштырабыз го мына көрүш элдер менен. Бизге мына жакын Россия, Украина болсун, мурунку энди мына азыркы саясий жагдайдын алдында көпчүлүгүндө кадимги толук телеарнада осындай биздин артисттерибиз жүрөт. Түрлүү жобалар чыгарып атат. Бизде энди осындай бир мүмкүн убакыты келген кезде осындай телеарнабыз болатын чыгар. Телекөрүрмөндөр үчүн себеби барлыгына бирдей әлеуметтік желі қол жетімді емес, кейбір ауылдар бар, әлеуметтік желіден көре алмайтын. Оларды да ойлауымыз керек. Мүмкін олардың саны аз болса да, бірақ оларды да қамту керек. Қамту керек қой. Себебі олар да көрермен, олар да осыған құқылы ғой. Сондықтан уақыты келгенде ол телеарна енді 100% біздің елікте болмаса да, кішкене болса да бір септігін тигізетін сондай арнамыз болғанын қалаймын. Керемет. Жайдарман десе, ең бірінші көзге көзіңіз түсетініңіз рас. Сіз салған сара жолды кім жалғастырады деп ойлайсыз? Бұл былай. Жалпы Жайдарманға енді бұл жерде жалғыз мен емес, енді көмекшілер болды, қаншама балалар болды, басында қаншама филиал басшылары, осы шығармашылықта жүрген топ бар, редакторлар алқасы бар. Осының барлығын еңбегінің арқасында және қатысып жүрген командалар бар, көрермені бар, оны қолдап отырған командалардың демеушілері бар. Сол арқылы құралған Жайдарман деген дүние. Бұл өзінше бір жеке бренд болып қалыптасты. Бұл тек Қазақстанда емес, мысалы үшін қазақ тілді аудитория толық білет. Сосын көршілес елдер, мысалы Қырғызстан, Өзбекстан, Өзбекстанның ішіндегі Қарақалпақстан, сонымен қатар Ресейдегі бізге жақын елдердің көпшілігіне біз таныттық. Өзінің бір деңгейінде. Ал енді Есенгелді екен осы, яғни мен ол да бір бренд. Мен өз атымды шығарған жоқпын. Бұл Жайдарманмен бірге өсіп келе жатқан егіз дүние сияқты қарауға болады. Себебі мен ішінде жұмыс жасаған адамдар бар. Мен өзім шығардым, өзім шықтым деген әңгіме емес. Себебі маған да ақыл айтатын, менің де бетімді келістіретін, сөйлеу былай бақта сөйлеу керек деген адамдар бар. Бұл да шығармашылық топ. Сондықтан енді екеуі бір кейде эксперименттер. Мысалы, 2 жыл бұрын, оның алдында 10 жыл бұрын осы республикалық деңгейдегі аймақтық ойындар болсын, мысалы, бірінші лига болсын, премьер лига болсын, ол жерде мен жүретін едім. Енді өзіңіз байқасаңыз, соңғы жылдары мысалы мен жүргізбейін. Мен жемендеп кетіп бара жатырмын. Тек жоғары деңгейдегі мысалы, жоғары лиганы ғана жүргіземін. Тіпті мына республикалық Астана лигасында жүргізбеймін қазіргі таңда. Сосын тек осындай арнайы жобаларға шақырат, барам жаңа әкімнің кубогы мысалы, басқа да жобаларға. Ал енді осы Жайдарманнан шыққан жобалардың өзінде де мен өзімді көрсетпеймін. Мысалы, былтыр Джей Батыл деген жоба шықты. Мен тек қазақ арасын құрамында тұрмын. Себебі заманына сай, өзгеше бұл жаңа бір толқын келіп, басқаша бағыттар болу керек. Бұл эксперименттер. Сондықтан да осылай-осылай шығармашылықтың арқасында бір басқаша дүниелер қалыптаса бастайды және бір өзінің бір мәдениеті қалыптаса бастайды. Яғни айтқанда бір қалыпта кетіп қалмау керек дейсіз ғой. Енді жаңағы ары қарай кім жалғастырады дейді. Уақыты келгенде мысалы белгілі болар, мен енді бір нақты мына адам жалғастыру керек деген ондай бір менде ой жоқ. Мүмкін кейінгі жылдар Жайдарман жүргізуші шығатын шығар, кім біледі. Ол да эксперимент? Иә, ол да бір эксперимент. Сондықтан да бір осы сұрақ бәрінің көкейінде тұрады. Енді бірақ сен қояды деп ойламап едім енді. Кішкене қателік жіберіп қалдың сен. Кешірім сұраймыз. Мына індеттің кезінде
жайдарман көрермендерин шамалы азайтып алды. Яғни айтқанда, қазір жекпе-жек форматын өткеннен кейін, бұрынғы көрермендерін одан бөлек басқа бір аудиторияға жақсы көрермен әкеліп берді. Жалпы осы жекпе-жек форматы жайдарманға үлкен әсерін тигізді. Осы ары қарай да жекпе-жек форматы жалғастыра ма? Бұл әлде кім біледі? Жаңа Қазақстан дегеннен кейін бізде эксперимент қылып өзгерттік. Себебі өзгеру керек. Біздің қоғамға да өзгеріс керек. Тіпті осы телеарнаға да өзгеріс керек. Жалпы қазір әлем үлкен өзгеріске келіп жатыр. Себебі мына әлеуметтік желі, ертең виртуалды әлем деген шығады. Жасанды интеллект деген де естіген шығарсыз қазір. Кезген дүниені жасап жатады. Адам кішігірім дамып, орталарға алып бастырып, дамымайынша бір орында тұрып қалатын болса, көбіне алға шығып кетеді. Тембіле оның үстіне біздің Қазақстан қазақ елі. Сондықтан да бізде алып шығатын дүниелер осындай креативті ойлар, түрлі шығармашылығы бар, жалпы өзгер. Сондықтан да біз осындай эксперимент жасадық. Бұл енді көпшілігі жаңағы басқа жерден алып деген әртүрлі алып қашқан әңгімелер болатын. Негізі бұл 2011 жылдары аймақтық деңгейде өтіп жатып, арнайы жобалар жасағанбыз. 2017 жылы Жайдарман Лайв жобасында осылай жасадық, мысалы жаңағы жетекшісі болған. Сөйтіп-сөйтіп осы ойланып және көп командалар мысалы алғашқы айналымда ұшып кетіп, кейін ол бір жыл мысалы үшін ойынсыз қалатын командалар болды. Бұл жерде мысалы толық 5 ойын беріледі. Мүмкіндік. Сосын бұл жерде мысалы үшін топ бастап келе жатқан команда босаңсуға болмайды. Себебі сәл босаңсыса артта жатқан команда, кез келген команда оны қалпақпен ұрып алады. Ол енді қазіргі таңда бар ол дүние. Бұл жалғасын таба ма, таппай ма? Біз енді қазір осы жақында бір үлкен ой келді, алдында да жүргенбіз. Мына әлеуметтік желі гаджетпен өскен ұрпақ өсіп келе жатыр қазір. Көбісі біздің тілде сөйлемейді, өкінішке орай. Мына Атырауда да ондай бар. Мысалы мектеп жасындағы балдар қазақ мектебіне барса да неге қоңырауға шықса орысша сөйлеп тұратын ұрпақ өсіп келе жатыр. Бар ғой. Яғни айтқанда ол YouTube қараудың сондай орыс тілді сериалдар, себебі біз ол әлеуметтік желіні толық қамтып отырған жоқпыз. Бұл да жұмыс, бұл үлкен жұмыс. Мысалы үшін көршіміз осы арқылы кәдімгі бізге үлкен бір жұмыс тауып берді негізі. Бұл кәдімгі бұл үлкен жұмыс негізі. Бұл жай ғана осы жерде отырып айтатын әңгіме емес. Бұл мемлекеттік деңгейде қаралатын дүние. Бұған тек мемлекет қана кінәлі, билік қана кінәлі болмау керек. Бұған қоғам белсенділері атсалу керек. Барлығы, барлығы. Себебі қойшы, ертең өсіп шыққанда өсіп шығады деген әңгіме болмайды. Ертең үлкен конфликттер де басталады. Сондықтан біз қазір осы жас жеткіншектерге, жас өспірімдерге арналған бір жоба бастағымыз келеді. Енді былтырғы жылдан бастап осыны қолға алып жасап жатырмыз. Және сол жастағы жаңағы шығармашыл жастарды бетін бері қаратып, басқаша бағытта дамуға соған бір атсалысқымыз келеді. Сондықтан эксперименттер болады. Эксперимент міндетті түрде болу керек. Жайдарман деген ол бір бүгін басталды, 20 жыл бұрын ешкім ойнамайды ғой. Әрі кеткенде 6-7 жыл. Қазір тіпті қысқарды, 5 жылға шейін қысқарды. Бұрын 7-8 жылға шейін ұзартады. Кейбір командалар орташа 10 жыл ойнаса, кейбір командалар мысалы телевизиялық нұсқада әрі кеткенде 5-6 жыл ойнайды. Себебі қазіргі таңда көп командалар осы жобаға қатысқан кезде өздерінің арнайы жоспарымен келеді. Яғни болашақта біз осы жерден бір проект болып шығамыз. Соңғы болған екі чемпион мысалы атуда миллионда өздерінің әлеуметтік желіде үлкен аудиториясы бар, тіпті бізден көп көретін аудиториясы бар. Басқа оларды көретін аудиторияны жайдарманға алып келді. Енді айта алмас едім. Жайдарманда енді бір тұрақты түрде бір 500 мыңға шейін көрермені бар шығар әлеуметтік желіде. Біз қазір мысалы үшін осы шығармашылықта жүрген жаңағы театр саласы болсын, әзілге қатысы бар адамдар, біз бір бірімізден бәсекелестіктен гөрі біз әлеуметтік желімен бәсекелестікке түсіп жатырмыз. Мысалы TikTok-тың өзінің тренд қалыптастырып жатыр. Қазір эмоция өзгеріп кеткен, байқайсыз ба? Мысалы үшін әзілге күле бермейді. Қазір мысалы үшін бір таңданысқа эмоция береді, мүлдем басқаша бір ұрпақ келе жатыр. Себебі түрлі ықпалдар бар әлеуметтік желі. Сондықтан эксперименттер болады. Оған ешқандай не жоқ. Ол эксперимент болмаса, ол бір нәрсеге меңдейміз, тірелмесе, немесе құлап қалмасақ, немесе былай алмасақ. Эксперимент болмаса өспейсіз, иә? Иә. Өсім болмайды. Ресина, сізге қойылады. Үнемі сұрақтар қойылады ғой. Сол сізге қойылатын топ 3 сұрақ қандай? Жайдарманның мақсаты неде? Ең сүйікті командаң,
ең сүйікті ойыншың? Ең шаршататын сұрақ. Ең шаршататын сұрақ, сізден кейін кім жүргізеді? Оны бүгін сіз қойдыңыз тағы да. Төртінші ол қосылады деңізші. Жалпы, бүгін сұхбатқа келгеніңізге көп-көп рахмет сізге. Алтындай уақытыңызды бөліп, үлкен басыңызды кішірейтіп, бүгін студия төріне келгеніңізге бек рахметімді білдірем. Иә, мынау жастар күні, халықаралық жастар күні дейді ғой, барлық жерде бірдей атап өтпейді негізі. Жастарға уақыт бөлуді мен өз басым түсінбеймін. Мен де оны кінәлай алмаймын. Негізі жоғарыда отырған осы жергілікті билік барынша мүмкіндік, ол мүмкіндік қаржы бөлуде емес, әңгіме мүмкіндіктер беретін алаңдар, балалардың өздері еркін сол жерде ойлап сондай жасайтын дүниелер болса, жастар соны күтеді. Қазіргі жастар, қазіргі жастар өте белсенді, барынша сондай бұдай ара жігі ашылып кетті. Сондықтан проблемасы бар жастарда бар, бірақ проблемасы жоқ, оларға мүмкіндіктер беретін жастар да бар. Сіздерге де көп-көп рахмет. Жалпы, мынау баламыз енді жайдарман ойнайды. Алғашқы жайдарманша мен сұхбат алып отыр осындай телеарнада. Өзіңе де шығармашылық табыс тілеймін. Көп рахмет сізге. Жаңағы ойнаңдар, жоғалып кетпеңдер. Жоғалмаймыз бұйырса, аман жүріңіз, тек қана сізге шығармашылық. Рахмет сіздерге де. Барлық Атыраудағы көрермендерімізге күліп жүріңіздер, бақытты өмір сүріңіздер, бақытты сәттеріңіз көп болсын. Ой, тамаша. Қымбатты телекөрермен, біз бағдарламамызда әрмен қарай